Исәнмесез, бұл адамнар тапшыру атнаның төп вақиғалары біздің хабаршылар күзетуінде һәм белгішілер фикірлеу аша. Эфирда Сария Хабибуллина, бүгін біздің программада. И туған тіл. Туған тілні оқытып программада қала, әмі мәжбүрі түгіл. Бұл вәзгіетті татарша гимназиялар қытқару бұжырасына әуірелер ме? Қазір Татарстанда гимназиялар түзі мәселесі қаралы. Біздің ұрамға да бәйрем келді. Ғымырға бір ғына бұлатырған вақиға Қазанда нинди із қолдыра. Чемпионат барған вақытта бамын ұрамы тұлысынша жанатарлар қарамағанда. Икі түрлі чемпионаттан соң келген ойлар, татар халқы милли күрешіні билет сатып алып қорарға әзір ме? Күрешшілер отнасына 2, 3, 4, 5 түгілі күн сайын тренировкалар ұздырам. Колумбия жанатарлары шиле ғасып су ташы, Япония журналистлары татар қызларына ғашық болған. Сабан той қунақларына нишлетті. Шын батырлар биялышта, қалқаласкер күрешшілер ярышты. Милли яслықтаға түп мәселе болып, бұ атналада туған тіл қолды. Ол енді ұзған күзден берлі повесткадан түшмей, хәм бұ күзде де актуалігін юғалтмай ешек. Ис шында ки, бұ атна башында думы депутатлары туған тілләрін оқыту турындағы закон проектін қорады, хәм екенші оқылышқа қадар аны түзетмелер кіртірге азатты. Мұна 30 күн беріле. Түзетмелерінің нинди болашағы олдан түрлі орынларда келештіріп қабыл етілген қорарда язылған. Бұ Россия халықларының туған тілләрін мектеп программасының мәжбүрі үлішінде қолдыру. Нинди тіл оқуны ата-аналар ғариза язып сайлай. Хайыр, бұ оқу елін шул схема бойынша узды дайыны мәғариф системасы. Мұнда бір әйберіні тіренту аңлау керек. Туған тіліні білу білмеу, демек оны үйрену-үйрену мәселесі де қазір бары тек отаналар қолында, оларының өз аңында, олға қорап шертуінде. Көресін өзін татар деп санаған хәр кім үшін міне шондай принципиәлік уақыты жетті. Санамаушыларға да мұны аңлау құмашауламасы еді. Туған тіліні тіренту үйрену үшін милли білім учреждениелері керек. Тарих қабатлана дейлер. Шының белгілерін Айзат Шаймарданов ашықлады. Татар тіліне қағылышы соңғы яңалықлар отына репортажында. Принятие данного законопроекта в предлагаемом варианте, конечно, создает угрозу многонациональности Российской Федерации. В национальных республиках вот первый вариант, который был внесен, он внес раздор и создал конфликтную ситуацию. Поэтому, исходя из этого, я не буду поддерживать этот вариант. Преподавание изучения родных языков каким-то образом гипотетически может причинить ущерб изучению русского языка, если я правильно понимаю. В таком случае хотелось бы узнать, а изучение иностранных языков не причиняет ущерб? Считаю, что обучение государственному языку республики должно регулироваться законом соответствующей республики. Услышьте меня, услышьте мои избиратели, которые нас будут критиковать, наверное, в какой-то мере. У нас другого выхода, решения, как не поддержать вот внесенные решения, нету. Туған тілдерін оқытуға қағылышы қану проекті бойынша бәхәс бұ атнада тағында қызды. Қануның бірінші вариантында туған тілдерінің оқыту программасының төбелішінен түшіп қалу ықтималы құрқыта милли республикаларына. Было много опасений, что не будет языков, народов, родных языков в обязательной части федеральных государственных образовательных стандартов. Они будут там. Әмі фикір алышуға жейілған депутатлар милли жамағачілікіні тұнышландырға ашықты. Будут несены соответствующие поправки, которые закрепят их место в федеральных государственных образовательных стандартах в обязательной части. Канун проектына керекті түзетмелер кіртілешек. Федераль білім беру стандартларының мәжбүрі үлішінде туған тілдер оқыту болашақ. Туған тілдер оқытылашақ мәктеплерді рус тіліде туған тіл статусында. Туған тіліні предмет боларақ әтиені сөйлеп оларға тиеш бола. А что значит преподавание на добровольной основе? Это неудачная формулировка, которая будет отредактирована безусловно во втором чтении. Тіл бәхәсі енді осыған елдан берді дауам етеді. Татарстан һәм башқа республикалар қанун проектіне қарсы тауыш бергеннен соң мәселе Россия президенті хакимияты юғарылығында көтерілді. Ішші түркім ұйышып, документінің бірінші нұсқасында қабылы етмәскә керек деген фикірге келділер. Шонан соңына закон проектінің қарарын хоплап 373 депутат тауыш берді. Үш кіші ғана қарсы шықты, әбір депутат тыйылып қалды. Ол Татарстаннан сайланған Иршат Минкин. 30 күн ішінде қанун проектіна түзетмелер қабыл етіледі. Нинди қарарға біз келдік? Хәм бұл біздің қарарымыз, шушы біз бүгін қабыл еткен закон проектінің постановлениесінде қаралған, анда жазылған. Туған тілдер, дәулет тілдері бүгінгі күнде неше кетіп біздің оқыту программаларының түп үлішінде, мәжбүрі үлішінде бола, шул келіш аларында болашақ. Бір кемде ол аларыны аннан алып бәріге алырға жиынмай. Міне бұл турада шушы біздің дәулет думасының қарарында жазылған. Аларға жиынмай, бәлкі сөз бара шушы өзгерткен уақытта біз балаларға, ата-аналарға шушы туған тіл сағатларында нинди тілде аны үйренесілер келе, шул тіліні сайлап алу үшін оларға ерікті құқық береміз деген
юнештегене эш барашак. Документның ішінде ни болуын буатнада Қазан Кремлінде де шарихладылар. Һәр кем бу карарның түгел үтәлешін көте. Хәзерге вакытта конструктив эш процессы бара. Біздің таушыны ишеттілер, біздің бұршыған мәселерге ихтибар еттілер. Канун проектын түзішілер туған тілерге ярдам ету бойынша фонд болдырыға тәқдим ете. Олар фикренше бұ тілеріні сақлап қына түгіл, үстірерге де тиеш. Фонд акшалары туған тілдеріні оқытыны стандартлаштыру үшін тұтылашық, оқыты методикасын болдыру, китаплар бастырып, таратылашық, үстеме шунды ярдам болашық. Мұғайын Татарстаннан келешекте біргіне юлы қаладыр олда болса, татар тілінің әхемиетін халыққа, таналарға аңлату, һәм аны үйренірге өндеу. Батнада Милли Шура рейсі Васил Шахразиев шуңа басым ясады. Зор ішілер болашақ, шынки қайбар әтиянелер, сіз өзігі статистиканы көрдігіз енді, әйтелер енді біз татар тілін ұнаттық енді, біз тегі бір тұрмыш іптәсі біз бүтән милетті, мен бүтән милетті, шыңа көрі әміне алабыз енді бісін деп, шыңа көрі татар тілінен башқа ғушаларда бар, әміне анды енді өттермес үшін, біз енді әтиянелер білен бейк нықлап, біріншіден бұрт әбей бабайлар білен дәрінәрін нығырақ шылап аларға тиішпіз. Узған елі республикада атаналарының 70% татар тілін оқытуының сайлаған еді. Қазанда азырақ әрайынларда көбірек тұқай тілін өздәштіріге тілейлер. Хәзір татар тілін өстіру үшін шартлар тудыру хақында сөз бәрі. Маға қадар Милли Педагогия Институты концепциясын түзілу хақында айтылған еді. Бізге бұл атнада белгілі болғанша, хәзір Татарстанда гимназиялар түзу мәселесі құралаларда татар тілін өстіру, оны өздәштіруіне қызықлы ету үшін керекті шартлар болдырып. Шартлар дегенде инфраструктура, оқу-оқыту базасы, методика, әсбаплар, оқытушылар күзді тұтыла. Бұл шырақта сөз бюджет ақшасына түгіл, ә шақси инвесторлар хисабына түзілген білім үртлары турында бара. Татарстанда шақси татар гимназиялары әлі йоқ, әмі мұнды қосусы білім үртлары бүтін дүниада алдыңды деп санала. Шынке шақси мәктәпті тәләп тәзуыра, хәм білім бюро сифаты да юғарырақ. Татар тарихында мұндай тәжірибе бар. Октябрь инқилабына қадар татарлар өз ақшаларына дүниеуи фәндеріні оқыта тұрған мәдреселер тұтған, һәм Россияда ең білімлі милләт саналған. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Ринат Сафин, Александр Юрашов, Яңа ғасыр каналы. Милли үзіншелігімізді тағын нешік сақлай алабыз бұл хақта біраз соңырақ. Әлігі атнаның ресми жаңалықтарын барлық. МММ Плюс. Рустам Минханов Түбен Кама Нефтехим жәмғиеті акционерларының еллық кеңешмесінде қатнашты. Былтырғы финанс қожалық ішлеріне нәтиже жасадылар. Олар оңай жетіштіру көлемі артқан, атна ортасынан яңа изобутилен комплексінде ішлетіп жіберділер. Линия каушек жетіштіру көлемін арттыруға ярдәм етешек. Планда тұра яңа этиленовый комплекс түзу. Ол енді яңадан екінші нефтехим түзу білебі. Ментимир Шаймиев Татарстан Дәүләт Советының каникул алдыннан узган сессиясында катнашты. Халық шанышчылары бу көнне 31 мәсьәләне карады. Көн тәртибендә берничә канунга үзгәреш кертүдән алып, Хисап палатасының йомгаклау чыгышына кадәр. Илсур Метшин башкаланың кичерәйтелгән шәшәкле күчермәсен күреп кайтты. Казан үзәгендә шәшәкләр фестивален ачтылар. Миллениум күпере, Сөембикә манарасы, Баобаб һәм иң зур бәйләм, һәммәсе дә яшеллек һәм шәшәкләрдән гыйбарат. Милли үзінчәліклеріні қар милетінің бірдәмілігін бізге бұл күнлерді шетел жанатарлары көрсетті. Қозандағы бірінші ойын Австралия өлен Франция шырашқаннан соң Австралия жанатарлары соры ташқын болып фан зонаға ағылды. Иран бұлен Испания матчында Қозан қолқын иранларының тәртибі ватан пәрвер болуы шоқ қатырды. Чемпионатның 10 күн артта қолды, оның өз рекордлары бар. Соңғы 32 ел ішінде біздікілер бірінші тапқыр плей-оффқа ауызды. Криштиану Роналду 85-ші тубын кіртіп Европа рекордын яңартты. Перу жанатарлары Россияға келу үшін қатты үйлерін сотты. Қазанда чемпионат мұхитінде яшауға көнікті. Мундиалының ең қызу мезгілләрі Нияз Рахман күзәтуінде. Привет, привет. Биылғы жәйнең иң ісі ертәсінде Қазанның темір юл вокзалына поезд түші. Оңа қойнар қолының Колумбия жанатарлары отырған. Футболға болған мәхәббәт 9000 шақырым ораны да яқынайты. Өз елләрі командаларының нешек ойнауы олай мұхимдә түгел кебек. Бұл тарихи вақиғаны келіп көрулері белән бәхетле олар. Россия бик көркәм ел һәм монда ғәжәйеп кешеләр яшый. Без Мәскәүдә булдык, хәзер Казанда Колумбия уеннарын карыйбыз. Инде иртәгә Казан арена кырында каршы торачак Польша җыелмасы җанатарлары белән алар бер поездда килә. Иң кырыс футбол сөючеләренең берсе булып саналган поляклар көндәшләр белән уртак телне тиз таптыкты. Россиядә барсыда яхшы ис киткеч Колумбия җанатарлары белән бер поездда җырлап, күңел ачып килдек. Дусларча.
Чемпионат барған уақытта бамын ұрамы 30-ші жанатарлар қорамағанда өзген атнадағын амында, әр адым сайын австралийлерді шартырға мүмкін болса, бұ атнадалар эстафеті таяғын Иран өкелдеріне тапшырды. Иран жанатарлары Қозанны шынна да яулады, әлігі елінің 10 мүмінден артық кішісі бізге келді. Олар қатты австралийлерден де көбірек көбік тұйылды Иран турында. Шығарлар, бейулер, бұлар борсыда ұзын бір жер болып яңғырады. Әмінісі испаннар олар оз болса да қозанда бар еді. Испанлардың шығышын өз телевидениелары яқтырта журналист Мария Гомес Испанияның түп спорт телеканалы медиасетті әшілі. Ол қозан оның нынды қола болуы өзіншелігі турында өз тілінде Испания тамашашыларына жеткірді. Бұңа қадыр оларын түшір өтіркімі Краснодар білен Сочи шақырларында бола. Краснодарда біздің үйді, Сочида, Денгізіде, Қозан өзінің тарихи архитектурасы білен шоқ қатырды. Мен тағын мұнда қайтыр едім. Қозан аренада ұзашақ екінші матч Испания, Иран тамашашылары саны бойынша рекорд қойырға тиешеді. Чүнкі біріншісін 41279 кіші қарай. Шулай болды да 42718 тамашашы. Ойрам иқтибар жанатарлар зонасына чүнкі футбол білен қойнаушы Қозан ішін бүтіп майданардың бірсі. Ол қалықтың яратқан орынна еленді. Бұатын адамында Россия Месір ойының қорыға келешілер шылқадар көп бұла ки, қатта кіруіне шектілер. Чүнкі майдан 25000 кішіні сидыра. По туристам мы ожидаем цифру порядка 200 тысяч человек до 6 июля включительно. Россия мисырны ішке бір есебілден ұтқош, Россия байрам итті, шул есептен Қозанда хистеріне ішке сидыра тұрған түгелі. Бұл бет 32 елға бір тапқыр плей-оффқа шығу. Поздравляю, Русия! Футбол терасында қызықлы шағысларда еқті көй шуларының бірсі танылған блогер футбол білгеші Карлос Арейн Лор. Милеті бойынша Испан, Эквадорда еші. Дүния көбігі қоқында мәзеклер қам қызықлы қәлдер деген басма дүния көрген. Россияда енді тарихқа кіріп қолаша қоқиғалар барды ол. Россия Сауд Ғарабстаны қопқасына 5 топ күртті енді өзі бір тарих бет аңа язмаларда орын болашақ. Ғумымен, бұл менің сіздің елге бірінші сәфер Мәскәу қам Қозан ескетке шахарлар. Бұл атында Татарстан башқаласына император ғойлесі өкелі Хисаки Такамода келді. Әлігі сәфер футбол чемпионаты білен бәйлі. Мұны қолындағы сумкасы да ескерті. Құлағындағы олқасы да туп формасында тарих білен қызықсына фотоға түшірілгі ұрата. Япония жылма командасының ең туғыры жанатары. Сен бекені да сұрашты нешек бұл манара біздің шушы өзі біздің қанбекеге бәйлі. Иконаға кірсек, анда да ол бек қызықсынды. Ақырға ертеге Қозан аренаға Польша қам Колумбия жиылмалары шығашақ. Енді бүгін башқала орамдары қобаттан сұры түскі көмілді. Чүнкі Колумбия елілер Қозанда. Нияз Рахман, Игорь Романов, Ренат Сафин, Еңғасыр каналы. Чемпионатның біздің репортажларға лекмеген хабарлары де бар. Олары да башқасы да Данил Сафаровтан. Есенмісіз, Трамп Меркельге конфет ырғытқан. Міне шундай дүния көлем сенсация. Ел башлары саммитта нилер сөйләшкән, бұл турыда ләм-мим. Иң мұхимы – конфет. Міне, Ангела, мен сеңа бір нәрсәді бергенім юқ деп, әйтмә бүтән деген де Трамп кісесіннен екі конфет шығарып, үстәлге ырғытқан. Приятного аппетита! Білмейм, бәлкі бұл шундай реклама болғандыр. Конфетнің атамасын бүтін дүния матбуғаты язды бет. Бұл қадар пиарны алар тішілерінде де көрмегенлердір. Әлігі тәмтімні жетіштіруші фирма бейік зор рахметлі болырға тиеш ел башына. Бұл яңалық меңа бала шақны еске түшірді. Урамда сілкініп барған бірер салмыш абзый кісесіннен карамель шығарайды да, мә олым, аша деп аны шын көңілінен сузайды. Мінен ішлетірге аны, ташласаң жәл, ашасаң шикләндіре. Вот тебе конфетка. Меркельді Трамп берген конфетлеріні ашамағандыр деген үмітті қалам. Дядя Петя, ты дурак. Бір күнні инвалид коляскасында үйдегіне отырушы достым Айдар Камалов яза. Қадаққа қызық тема керек мізе? Керек мен айтам. Чемпионат күннеріні Айдарына интернетта аптыратып бітіргенлер. Бірге футбол қарарға барық деп әлі неше кіші язды енді дей. Өзіне қарата мұнды иқтибарға еленмеген егіт аптырап қалған. Нендейдір хайля бар мұнда, сезесіз мі? Айдар айтмышлы, нендейдір падвух. Бақсаң табышмақның шешіліші бек ғады екен.
Чемпионат ойыннарына 30-40 мінглік бек кеметлі билетларғына қалған. Ә инвалид кішіні ұзатып барушы болар ақырсан, арзанлы билет юнатыргады бола екен. Ешеми, я инвалид. Физик мүмкінліклері шекілі Айдар қадақ аша мундиалге зур рахметін жеткіріп қала. Мұндай қадыр құрметіні күтмеген едім. Бек кереклі кішіге айландым әлі бүкіннерді дей. Чемпионат вақытында туристларға кім нәрсе сата ала, шуны сатып қалырға тырыша. Әгер енді әйбірігіз болмаса, қазан хавасын сатырға мүмкін. Біреулер шулай ішлегенде. Башқалабыз хавасы туристларға бек ұшап кетсе, аны міне шушындай сауытта өзің білен алып кетерге мүмкін. Ғымымен шок таварлар атнасы болды бұ. Тамашашыбыз міне шушындай фото жіберді. Аңлашыла ки, ақ мәшет ол шәхәр есімі. Әмі шулай да мәшет сөзін 40 градуслы бәлзәм шешәсіндә күру тетрендірә. Әмінісі шаллы, мұнда хәләл дұңғыз еті жетіштірә башлағаннар. Хәр хәлдә карбонатның тышлығында шулай деп язылған. Бәлки аны теге мәзәктәге сыман жеті тапқыр мәшет тирәлі әйләндіріп алғаннардыр. Йоқ икән, жетіштіруші инде ғафу үтінді. Бутамға әлігі дұңғыз етінің хәләл болуы турында түгел, әбіз әлі хәләл товарлар да сатабыз деген реклама боларак кына орнаштырылган дей. Әбіз аңламағанбыз. Между прочим, вы меня не так поняли. Бүтін дүния футбол білен шоулағанда Мингерде күреш бойынша дүния чемпионын ашықладылар. Өзіміздің милли спорт түрі бойынша. Соба районы Халықара ярыш майданына өрілді. 42 елден 150 күрешші. Сонлар да салылы, ұйыштыруда күшлі. Әмі бұл айдан башқа сұрауларына көтересейді. Біз 10 мың сумлық билет алып күреш қорарға барыға ризамы? Татар күрешшілерін есімлеп білеміз ме? Әйтек, Роналду білен Мессіні түнле оятып сұраған кебек. Күпләр футбол ол бит дүния көлем спорт дияр. Әлбет Россия жиылмасының финалға шығу шықмауы екелі. Күреш бойынша жиылма команда бірінші қолды инде. Өгіл Бадырдинова милли күрешінің келешегі хақында. Дүния чемпионатының бронза медалі үшін күреш. Шисто олым білен Өзбекстаннан келген күрешші жиңе бұл бронза бөлекке. Татар күрешінде Россия спортшыларын жиңу мүмкін түгіл деймінда бірінші мәртебе келген қырғыз егеті. Бұл чемпионат тілі білен сөйлесең, мистерінің Россияға жеңілуі кібік. Самый сильный российский, конечно. Почему? Потому что меня победил. Нешегенде жеңмесін татар егітлері күреш аларының қонына сіңген бет. Міне Татарстан батырларының бірсі Азат Нұрмұхаметов. Ол 70 килограмм ауырлықта финалда тажик батырын орқасына салып дүния чемпионы бола. Біз футболда Россия жиылмасынан шуны күткен кебек. Мен аның білен ұзған елінің күрешкен едім дүния кубогында. Шуан көре біз енді тренерларымыз білен тактически бүтін күрешіні күреш башланған шейінді планнаштырып шыққан едік. Финалда Россияның 6 күрешшісі өз күндәшәрін Шистаға сыртқа сала. Ораларында 3 тапқыр Россия чемпионы татар егіті Илмир Тіхвәтулин да бар. Ол 85 килограмм ауырлығында финал ярышта қазақ батырын жеңе. Өзімді күрешшәдім енді. Нәрсе білем, шуны күрешшәдім. Мына тренерға нәрсе үйретті, мен мына шуны күрешшәдім. Күреш футбол кебек үк традициясы, тәжірибесі һәм ышанышлы ойыншылары болмаса үміт юқ. Россия һәм Татарстанның атказанған тренері Вақиф Дәулетшин чемпионнарны инде 35 йыл тәрбиәли. Быйылғы Мингер Сабантуйы һичшиксез иң истәлекле чемпионатларның берсе. Искиткеч Мингердагы икенче бүтән килгән милләт көрәшчеләре өзіңнің күшіңі санап қарау, өзіңнің культурында болған мынашы күрешінде санап қарау ол екінші тәқдір беремін айларға. Мен татар күрешінде сүлгі тұту шушылай енді. Әгер де Россия ярыштарын қарасақ, Россия һәм дүния чемпионатларын міне шушылай тұтабыз да. Әгер де біз Татарстан ярышларында болай екен, біздің әлі 2 минут біз бәйләмейше күрешебіз. Чемпионат енді ол ешіл шерімді Испания Иранға өз ойынын тапқан кібік күреште де түрлі иллерден келген спортшыларының олымларын қабыл етерге, һәм кері қоғарға әзір болырға керек. Абсолют батыр болу бір де жеңіл түгіл күрешшілер отнасына 2, 3, 4, 5 түгілі күн сайын тренировкалар ұздыра. Техника үстінде шләуден тыш, олар егірелер, дайыми, тренажерлар залына ерелер, һәм түрлі күнігулеріні қабатлайлар. Шында енді біздің оңа яқын Татарстан һәм Россия чемпиондары қазірленді қысқа ғана уақыт ішінде. Әміне 2017 жылыны Россияның үш чемпионы шында шығылені. Қазанда барлық оңайлықларда бар әлбәтті. Әміне халық саны аз болған районларда милли күреш білен шығылену қатлаулырақ екен. Біздің районда бір ауылда ғана, мысалы, татарша күреш алып барады. Елек көбірәге.
Әммә бу Менделеевск районында яшәүче Ренас Калимулинга 80 килограмм ауырлыкта дөнья чемпионы булырга хамашауламый. Мингәрдәге сабан туйда ул кыргыз көрәшчесен аркасына сала. Иволод Борисенко, Донецк. Көрәшергә чыккач инде уйларга кирәк. Вакытны расчетлап итәргә. Ренасқа қорап райондағы малайлар да милли күреш белән қызықсына башлай. Тренерлар да бар, финансылауына керек ди яшьләр эшләре һәм спорт идарәсе җитәкчесе. Балалар шуларга карап, әзерлек мотивация итәләр. Бездә бар, конечно, тренерлар, алда эшли торган. Менә бу Озак Сабантуй күрсәтте. Мингер Сабантуе 50 мең тамашачыны бер урынга җыйды. Аларның барысы да күреш карасы, әлбәттә, шин футболдан ким булмас иде. Әле бит монда керү бушлай. Әмма татар халкын күреш чемпионатында футболны караган кебек карарга ирәтәсе бар әле. Да, крешне яраталар. Хәзер чемпионат мира футбол буенча бара, но безнең аудитория үзе безнеке. Креш буенча дөнья чемпионатының шушында яңа форматта узуы әлбәттә аның популярлыгын арттыруга бер адым. Кешеләр җылысын һәм шундый крешне шундый уровендә оештырганын күреп, алар шул хәзер яңа регионнарда да крешләр, даже илләрдә креш таралырга бу бик зур 2013 елда Билбаулы Крэш тарихта беренче мәртәбә универсиада уйнары программасына кертелгән иде. Бөтен үлчәү авырлыкларда да россияләр җиңде. Япониядә үзенең дзюдосын шулай бөтен дөнья күләм без аны барыбер дзюдо дип атасак та, япон крэш икәнен без аны белеп торабыз. Менә татарча крэш ташылык безнең өчен әйтеп киткәнемчә бик якын һәм дөнья күләмендә дә ул татарның крэш икәнен аңлап бер билге булып тора. Һәр кемнең үз алымнары булса да, бу чемпионат татар көрәш асылларын күрсәтү һәм күтәрү, республиканың һәр районында аның дәрәҗәсен күреп, дөнья шаукымына кушылыр вакыт. Килер бәлки көн Казан арена тутырып, халык көрәш карарга килер. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Аюпов, Мараз Айдулина, Мирзалюшев, Рамил Закиев, Яңа ғасыр каналы. Егетләрнең асыллары бүген дә майданда, бу юлы Казанныкында, башкалада Сабан туе гөрләде. Аны бер юлы ике урында гөрләттеләр: Тынычлык бистәсе һәм Аккош күле буенда. Быелгы бәйрәмнең үзенчәлеге шунда: Капчык сугышына керсәгез, көндәшегез Колумбия кешесе булырга мөмкин. Көянтәшилә күтәреп финиш сызыгына ашыкканда, юлыгызны Польша гүзәленең булуы ихтимал. Интернациональ бәйрәм иң интернациональ вакыйга белән туры килде. Ләйсән Сабирова, кайнар мәйдан, кайнар тәсирләр турында. Тәмле сый, ашык йөз, киң күңел, Сабантуй кунакларын шын татарча каршы алалар. Бию көенә колумбиялеләрнең аяклары да тик тора алмый. Былай каршы алгач, кунаклар да тәмле телен, матур сүзен кызганмый. Шундый баллы, тәмле камыр, сез бик кунакчыл. Алда тагын да кызыграгы Сабантуй бизәкләрен районнар тәкъдим итә. Алар тезегән йорт ишек алларында да бәйрәм гөрли. Каршы алалар Сабантуй батырына сөлге җыя, елага президент та кушыла. Монда балык бистәсенең танылган күгәрчен авылы кызлары шәл бәйли. Менә бар кешедә булдыра алмай, без инде моның осталары. Шәлләребез Кытайда да һәм Америкада да кулланыла. Бу алар ын тарттыра. Йөгереп барган тимер атны туктаткан кызларны ишетеп түгел күреп белә хәзер алар. Яшел Үзәннән Айгөл Сиддикова машина күчәрен күтәреп йөгерә. Татарстанда Сабантуй татар бәйрәме генә түгел, монда татар, урыс күршесе белән удмурт крешен белән бергә бәйрәм итә. Йорттан йортка йөри торгач, төрлесен күрергә һәм авыз итәргә була. Әйтик, экзотик эчемлек тозлы су. Әшесе дә хуш килә, һәр күренешне шидел кунаклары яратып фотога төшереп алырга шуга. Bueno, es una fiesta maravillosa. Бу искиткеч бәйрәм, төрле тәмтемләр авыз иттек, биюләр карадык, матур бәйрәм. Мин сезнең кешеләргә сокланам, Казанда каласы килә. Сабантуй, матур бәйрәм, кунакчыл кешеләр монда, бигрәк тә Татарстан кызлары матур. Сабантуй кунаклары арасында ФИФАның Казан буенча генераль координаторы Энтони Бафу һәм ФИФА комиссары Стефано Пуччи да бар. Представители ФИФА вообще восхищены. ФИФА вакилләре Татарстан Казан белән дан калуын яшерми самолетта ышканда мондагы кунакчылык үзләренә зур игътибар булу хакында белдерде. Алар моны көтмәгән. Зур итеп Сабантуйның инде төп мәйданда кунаклар казанлылар белән бергә каршы ала. Кунакларыбыз безнең Сабантуйдан канәгать булсыннар. Быелгы елда Сабантуй 58 Россия өлкәсендә 30 илдә үтәчәк. Һәм шушы бәйрәмне без көтеп алдык. Иң якын дусларыбызны, туганнарыбызны Сабантуйга чакырдык. Барыгызны да, син күңелдән
Россия президентының Идел бойы округындағы вәкілетті вәкілі Михаил Бабич өз хатында Сабантуйны түрлі милет вәкілерін бірләштіріп тұрушы туған жеріне һәм хызметке мәхәббәтне тасвирлаушы бәйрәм деп атады. Әдеп мәйдандағы ярышлар түрлілігінен қонақларының башлары әйләнді. Мұнда шын батырлар бір алышты һәм һәвәскәр көрәшчеләр ярышты. Шулай да ұзақ ойлап тұрмайша, Колумбия қонақлары шилек кенте асып, су ташырға болды. Мұнда кіші шул қадыр көп, әлі алар бір-бірсіне ұшамаған. Хәм алар барысы да бәхітлі шундай. Әмінә қатықтан тәңке әзләуіне қорап тұрған Канада вәкілері бұл үшіне қобатларға жүрәт етмей. Бұл ярыш біраз сәйір көріне, әмі бек көңілі. Олар оқырда бұсетіне ішәмінді. Менә шулай Казан Сабантуйыннан алған хисләрне алар дөньяның төрле урыннарына алып китәчәк. Әтте бүләк тәкә һәм автомобиль Тиләче районына юл алам. Тынышлык бисләсе кайынлыгындагы Сабантуйның абсолют батыры булып Раил Нургалиев калды. Лисан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Сыр каналы. Ә без бер атнадан адымнар вакытында очрашырбыз. Бүгенгә шулар. Исән сау яшәгез.